бізде ең сұлу әнші қыздарыңыз Мәдина Сәдуақасова құрметтеріңе. Тамаша керемет әннен кейін әдемі әңгімеге көшейік енді. Бүгін енді сіз барлығын алғыс айтып жатсыз. Сізге алғыс айтқандар болды ма бүгін? Бір алғыс ішіне қап кеткен жоқ па айтатын біреуге? Менде ма? Иә. Қап кеткен алғыстар жоқ па? Ертең қап мынаны айтуым керек еді дейтін. Айту керек та қазір. Айтыңызшы сон. Мен сон, мен сезініп отырмын. Сезіп тұрсың ба? Мен қандай адам сеземін негізі? Сіздің бүйрегіңіз ауырады деп айтасыз. Осы былай да, былай жасайық. Мен жолдасыма рахмет айтайын, алғысымды айтайын. Өйткені. Өйткені. Мен мына бағдарламаға келмейтін едім. Неге? Жолдасым мені Мальдивқа жібермеді. Мен сол үшін оған рахмет айтамын. Затым мен бүгін сіздермен біргемін. Онда рахмет шынымен. Міне, бүгін сіз Мадина ханымды Мальдиваға жіберіп, бізге жібердіңіз. Енді ертең үшеуімізді Мальдиваға жіберіңіз. Жібермейді. Жібермей ма? Сіздің алғысыңыз андай, астында реніші бар алғыс сияқты. Жоқ, рахмет саған. Созыңқы ма? Рахмет. Созыңқы деп. Сегізінші наурызда міне біз отбасымызбен сарағаштамыз. Сұхбатта ма? Сарағашта сұхбаттамыз. Жоқ, расында иә. Осы жерде отырмыз. Жалпы жиі қыдырып тұрған жақсы көресіз ғой. Әрине. Шетелге кім жақсы көрмейді? Шетелге шыққан жақсы көресіз. Жоқ, көбісі кейде сұраған кезде қойшы құрсыншы. Ешқайда шықпай құрсыншы деп отырады ғой. Иә. Е ғой маған. Жүрдесің кетті ғой. Енді айтыңызшы, шетел аралап жүрсіз ғой. Өзіміздің туған жерге жете ме? Жетпейді ғой. Жетпейді. А қанша күн мысалы біреулер 3 күнде жалғап, біреулер 1 күнде жалғап жатады. Біреу бір ай дейді ғой мысалы. Қанша күнде сағынасыз негізі? Бір жетіден кейін сағынамын. Бір жеті жетеді ғой. Қазақстанды сағынамын, шетелде жүрсем. Ал өзіміздің елде мен жүре беремін. Апталап, айлап демалып. Енді ошақ. Өйткені өзіміз өзі. Енді Қазақстанда бір аптадан кейін кеткім келіп тұр демесіз ғой. Сол енді қайда кетесің? Сол ғой, иә. Осымен көнесіз, осылай болады енді. Күшті ол. Бірақ шынымен осы көбісі айтып жатады ғой енді. Ойбай, бізде мынандай, бізде мынандай деп шынымен шетелге шығып көрмеген адамның әңгімесі ол негізі. Шетелге шығып көрген адам ол біздің өзіміздің туған жер Қазақстанның қандай екенін біледі. Қадірін біледі. Қадірін біледі. Қандай әдемі. Туған елде ел болмас. Туған жерде жер болмас. Жанболат Найзабеков. Жалпы алғыс айту күнінің бір негізгі бағыты бұл отанды сүюге баулу екен да. Сондықтан да патриоттық сезімді ояту. Бүгінгі патриоттық сезімді оятып тұрып бізге қоңырау шалған көрермен бар екен. Сізге алғыс айтқысы келеді екен. Алло? Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Сізді де құттықтаймын. Неге майысып қалдың, Жамалат? Алло. Алғыс айтасыз ба? Жалпы Мадина ханымға сұрақ қояйын деп едім. Сұрақ. Тыңдап тұрмыз. Аха. Мадина ханым, сіз маған айтып жатырсыз, иә, сіздің күйеуіңіз оншалықты қатал ма? Сол Мальдивға минақ жіберейінші десе. Мальдивқа жібермеген. Қатты қатал екен, иә? 6 күнге. Мен жауап берейін. Қайрат Нұртаспен. Сосын тағы бір сұрақ қояйын деп едім. Аха. Күйеуіңізге соны алғыс білдіріп жатырсыз, иә, ал енеңізге деген алғыс жоқ па? Кімге? Енеңізге. Мә, сұрақтың көкесі. Менің бар ғой. Мына жерде көзім дірілдеп кетті. Сұрақтарыңыз. Мына жердегі көз. Сұрақтарыңыз көзге дәл тиеді екен. Тағы бар ма сұрақ? Үшінші бар ма үшінші? Ал жауап беріңіз. Күтіп отыр екен. Бірінші, күйеуіңіз сонша қатал ма дейді? Қатал. Қатал дейді. Екінші сұрақ. Қатал шын менде. Енеңізге неге алғыс айтпадыңыз дейді? Алғыс айтамын. Шын жүректен. Жоқ, күлкілі емес. Қазір айтып жатсыз, иә? Иә, алғыс айтып жатырмын. Шын жүректен алғыс айтамын. Ол кісі тамаша кісі, керемет кісі. Менің жолдасымның анасы. Менің баламның апасы. Есімі кім? Есімін айта алмаймын. Атауға болмайды. Міне. Тәрбие көрген келін ғой.
Şerlik kettim, bırak baro kara terge tüstüm. Kuzum dirildi. Esimin, ayta olmayın. Maral, deyip ayıp koysa. Yok, aytpayım, esimin. Sol, alğısım şeksiz sizge mama. Aman esen bolınız. Rahında ol kısı. Aman esen bolınız. Rahmet, mine, ayttı. Şimdi, ol zalpa bağına oyla batkacak. Nege efirge şıkkan boyda aytpattı. Bu önünde tikeli efir boğandan geyin adam... Özüm mıyında tırgan nersemen ne ait barlığını mıntık bitet olu. Oğun ayımız. Jai-jai eski etse. Jok, nanday boldı. Keşir, Rambolat. Keşirem, keşirem. Alğıs degen kezde men na sahnağa şıp baratkanda endi sender birden koydunlar koy, alğıs deyip. So, osu sahnağa men kim arkılı şıktım? Sol kısıge alğıs aittim ba? Misal, menin kompozitorim bar Kızılortta. Albert Almağanbetov degen. O kısı menin en birinci ärimdi jazgan kısı. O sol kısıge de alğıs aytam. Birinci anımız kambay. Jaylap-jaylap, kelip atır da. Hayalet birinci anımız. Birinci anım. Aytşı janım bar sırıngdı jasırma. Jan sirigim tebirinşi dombıra. Sen men fanatım boğansın ba? Jan. Äli günge dey fanatımsın ba? Мен анаңды көрем. Жолдызды түнде шөп шабамыз дейді. Қайтейін тебіреніп жатса жаным, ағарып атса таңға қимаймын. Жалғанға жалғыз сыймаймын. Жоқ, Тұрардың жерін айт сен. Жоқ, жоқ, сен. Дейтін жер барсың. Жамбол, сен әйелдің партиясын неге айтты дейтін? Тұрардың партиясын айтсай. Мен оны тыңдаған жоқ. Мен сіздің түсуімнің алдында сурет салып отыратын клипіңізбен өстік қой. Сол клипті көріп, сол өлең есімде. Ол шынымен хит болды. Тұрар мен хитті вообще көрген жоқсың ба? Сіздер көрдіңіздер ма? Тұрар мен ше? Сосын анөлеңіз есімде менің. Мен қазір жас жігіттермен жасайым ғой анандай. Не? Микс, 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 хит. Не болған сізге тіпті? Жоқ. Ана өлең мысалы. Қайсы? Мысалы, сол клипте сіз қатты танылмасаңыз да күшік танымал болды ше? Сүйген жүрек. Сүйген жүрек, өмірдегі тірек. Жоқ, мен қатты танымал болып қалдым содан кейін. Саған бақыт тілеп деген ол. Сол күшік бар ма қазір? Бізге сол, сіздің негізі сол клипіңіз өте ауыр тиді. Неге? Қатты қиналдық негізі. Сіз білесіз бе, білмейсіз бе, білмеймін, бірақ біз соны Ресейде Большая разницада пародия жасағанбыз. Сіздің клипіңізге жасадық. Москвада режиссер отырып, тура сол күшікті маған табыңдар деп клип түсіретін күн. Табылмады ғой күшік. Күшік жоқ. Күшік алып келді ана күшік. Бір екі күшік алып келді режиссер, тырысты да қалды. Это не тот собачка. Бір кезде қоян алып келді. Жоқ, кинологтар шақырған ғой. Ана енді режиссер ол жақтың ұстанымдары мықты екен ана жұмысқа деген. Табылу керек айтқан. Маған осындай керек деді. Нет, не пойдет. Күшіктер ақ ебатыр, не пойдет. Бір кезде айқайлады. Не будем снимать деп еді. Кетті ғой, бір кезде қарасақ. Ит деген шулақ біткен студия. Шығып қалсақ кинологтар жоқ, военный бар ғой. Ит асырайтын жаңа военныйлар болады ғой. Овчаркалар, неше түрлі иттер отыр ғой. Кішкентай, үлкен. Жоқ, итті білмеймін. Мадияр, бірақ бар ғой, қызды айнытпай тауыпсыңдар ей. Ол бірақ менен толық тауып болды. Зачем оны мынандай қылып алдыңдар? Ол камера қосады ғой просто. Ол қосқан просто. Әлде мен сондай болдым ба? Ол кезде может сондай болған шығарсың негізі. Ана қыз деген деп тұр да, ұқсап тұр бірақ. Әне ол қыз қазақша білмейді, бірақ айтып шықты бәрін, білесіз ба? Қош, қазақ емес па не? Ол Корей театрында істейтін қыз. Өтірік айтпыр. Иә деймін, аты Шиван Хо. Қош, өзім мынандай қазақтың қызы қызылмаған. Жеп қойғың келіп тұра ма, Шиван Хо? Жоқ. Тамақ сияқты. Жоқ, бірақ ең сәтті шыққан клиптердің, пародиялардың бірі болды негізінде. Маған ұнады өзіме. Шынымен ол, мен сіздің әндеріңіз мысалы. Шынымен тыңдадық қой студент кезімізде, мектеп бітірген кезде. Жүрегіме бағынбаймын, дамылсыз қаққан кеудемде. Ешкім білмейді ме жерде? Білемін, мен білемін. Сен білесің. Мен білемін. Студент болмаған ғой. А, біледі дейді, жоқ, білемін дейді. Ей, ол басқа нөмірді айтты. А, біледі екен, біледі екен. А, жоқ, оны да біледі. Тұра тұр, а сен білесің ба? А, мынаны да білесің ба? Ғажап еді түн қандай. Жұлдыздар, жұлдыздар. Әлемде бір қыз бар, өз бақытын таппаған. Вау! Клипі самолеттің ішінде дұрыс па? Вау! Клипі самолеттің ішінде. Ұшасыздар, Шымкентке қона алмай, тұман болып, Ақтөбеге қонасыздар.
Ол басқа кино. Молодец. Рахмет, Жамбыл. Мадияр, сен менің фанатым емессің, я? Неге мәкеңде біледі? Үндемей отыр вообще. Таңғанда Маржа. Басқа не кино? Мен таза клиптердің ана несін, пародиясын ғана біз жасадық сізге. Сол кезде қат қиналдым да. А так білмейсіз. Содан жек көріп кеттіңсіз десең ше. Шынмен біз енді ол жақта қатты қадалып қалады екен. Жоқ, Мадияр, тұра тұр, сен сондай, сен менің фанатым емессің да? Жүрде тек қана менің фанатымдар отыр. Мысалы, музыканттар фанаты, я, менікі. Сол фанат. Мына жерде бәрі фанаты ғой, я. Мадияр. Осы фанаттардың бәрі мен ұстап отырмын. Алмас, біреулеріңді айтшы, ал Мадина ханым білесің бе? Пойдет десеш. Жұлдызды түнде. А, я білемін ғой өлеңдерін. А, қорықпаса, қорықпаса. Жұлдызды түнде шаттанамын. Қайтейін сені, шатса жаным. Мадияр. Ағар. Ол жерде ағарып деген сөз бар да просто маған. Жоқ, неге менің фанатым емес жүргізушіні қоясыздар десем ба? Көңіліңіз күйіңіз түсіп кетті ма? Иә. Бір адам бар екен ғой деп қойсаңызшы. Менің фанатым емес бір адам бар екен ғой. Жоқ, әндеріңіз өте керемет. Енді Жанболаттан просто мен кішкене ертерек тұрып қойдым. Мен бүйтіп отырайыншы. Мәке, өзім айтамын сізге. Иә, сен әңгімелесе беріңдер, мен эфир ұстап отырайын көрермендерді. Сол ән жүрегімізден қалай туындап шықты? Алғыс айту күнінде қонағымыз Мадина Садуақасова және біздің жүргізуші Жанболат Найзабек қазір сол ертеректегі уақытқа сапар шекті. Бала күнінен бастап Мадина қалай өнерді бастады, баянмен қалай әндер айтты. Әке, болды, сабыр қылыңыз, сіз баянға кетіп қалдыңыз. Баян Есентаев емес қой, Мадина ғой. А тағы да мүмкін сіз алғыс айтуды ұмытып кеткен тағы біреулер бар ма, есіңізге түсіріңіз. Мен айттым ғой, мысалы жұлдызды түнде шаттанамын, кімнің әні? Ермек Елгезеков ағамның әні. Қазір мен рахмет айтатын болсам композиторларға, негізі әнші, дұрыс айтасың Жанболат, алғыс айту керек сазгерге, сахнада атау керек есімін. Бұрындары Ермек Елгезеков, Махаббат жалыны, Сүйген жүрек, Марат Маликов пен Пашали, Альберт Алмағамбетов, Лұқпан Жолдасов. Қайсысы Лұқпан Жолдасов? Лұқпан Жолдасов. Жоқ, қаян, қаян. Ғажап еді түн қандай. Не деген керемет ән. Ай жүзінде мұң барда. Жалпы сазгерлер көп. Сіз Нұрболған Шарапов деген композитор дестіңіз бе? Композитор емес ол. Ортаға шақырғың келіп отыр. Эфирдермен қалай жалғастырамын, Нұрболған Шарапов! Келін, Нұрболқан. Кешегі президенттің киімі қайда, Кореяң? Президенттің киімін тастадық. Бүгін ерекше кішкене еркін форматта киім киіп бастадық дейсің ғой. Иә, жаңа киім бастадық. Қош келдіңіз, Мадина ханым, бағдарламамызға. Рахмет. Енді білмеймін, әншілер үшін, өнер адамдары үшін қорқынышты ма? Кейбір әншілер, өнер адамдары мына жерге келуге қорқатын болып қалыпты. Сонда батылдық танытып келіп отқан сізге көп рахмет. Келген қонағымызбен ойын ойнайтын жаман әдетіміз бар. Импровизациялық қойылым болады мына жерде. Барлығына дайынсыз деген нәрсенің түріңізден көріп тұрмын. Не болады деген сияқты. Енді мына жерде үш түрлі образ бар. Күлкің мыстанның күлкісі сияқты шықты ғой. Деп па? Қазірден алғаннан кейін көрсетемін десең. Мына үш образдың біреуін таңдаңыз. Сіз қарамай ала береді екенсіз. Қандай? Ханшайым. Ханшайым. Мен әдейі ортасына қойып ем, ортасынан алған жоқ та шетінен алып тұр ғой. Әдетте көп әншілер келіп ортасынан алады да, ыңғайсыз рөлге түсіп қалады. Кілең кемпір, сондайлар тап болатын ғой. Мысалы бұнда біреуінде мыстан кемпір тұр. Қош, ашып көрейікші ал. Көрейік давай. Қалған екі образ мына екі кісіге, қазір сахнаға айнап шыққан кезде көресіз оны. Қалған екі образ мына екі кісіге түседі. Ғаділбектің әніне клип түсіреміз, ханшайым деген. Егер сіз мына басқа бір клип болады, егер сіз басқа біреуін таңдаған кезде, менің ханиым кім болады? Сіз басқа біреуін таңдаған кезде мына екі образынан біреуін да, мына екісінің біреуі ханшайым болады. Мадияр ханшайым болатын еді. Ойлашы, Макен ханшайым болса. Отырық болған ханшайым. Загаралған ханшайым. Загаралған ханшайым.
Ендіше Мальдивиға барып келген қанша? Мальдивиға. Мальдиви сіздің кішкене неңізге тиеді ау деймін, ә? Шамыңызға. Не шамыңызға кішкене. Мен Мальдивида өмірімде болып көрмеппін просто. Мен де. Мен де барғым келеді. Қайраттыкіне барғым келген, бірақ болмай қалды. Сіздікі неге болмай қалды? Әйелімді ғой деп. Сізді күйеуіңіз жібермей қойса, мен әйелімді жібермей қойдым. Онда импровизацияны ертеңге қалдырайық. Давай. Мальдив туралы айтайық деп. Мальдив туралы. Болды, не істейміз, кетіп па? Ендіше мына жерде босатыңыздар. Жүріңіз. Қошемет көрсетейік.